Армысыздар, эфирде жаңалықтар, студияда Нөрбек Жәлел және сурдо аудармашы Самал Жантемір. Жамбыл облысында дәрігер мамандар тапшы. Қазірдің өзінде өңірге 250 білікті медицина қызметкері қажет. Әсіресе акушер, гинеколог, неонатолог, анестезиолог, реаниматолог, кардиолог мамандары жетіспей жатыр. Келелі мәселені шешу үшін аймақта кешенді шаралар қолға алынған. Жас мамандарды тұрақтандыру мақсатында жергілікті бюджеттен 188 миллион теңге көлемінде қаржы бөлініп, 236 маманға материалдық көмек берілді. Қабылданған мемлекеттік бағдарламалар да маман тартуға бағытталып отыр. Мысалы, дипломмен ауылға бағдарламасы аясында соңғы 3 жылда облысқа 400-ге жуық жас маман келіп, оларға әлеуметтік қолдау көрсетілді. Келгендердің басым көпшілігі ауылдық ауруханалар мен емханаларда жұмысқа орналастырылды. Бұдан бөлек, баспаналуға жеңілдетілген несие қаржысы да қарастырылған. Ал аудан, ауылдарда, арендалық үйлермен жатақханалар, қызметтік пәтерлермен қамтылады. Жалпы, қаладағы медициналық мекемелерге 124, ал ауылда 126 дәрігер керек. Бұл статистика әрине бір күнде шыққан жоқ. Жылдар бойы қалыптасып отыр, сондықтан жүйені қалыпқа келтіру үшін жоспарлы түрде әрекет етіп жатырмыз. Италияның солтүстігінде соңғы 2 күнде коронавирусы жұқтырғандар саны күрт артып кетті. Осыған байланысты министрлер кеңесі індетпен күрес бойынша қаулы қабылдады. Ол тұрғындардың кейбір елді мекендерге кіріп шығуын шектейді. Құжат сондай-ақ сабақты тоқтатып, жаппай шараларды өткізбеуге рұқсат береді. Билік қажет болса өткізу бекеттерін орнатып, қарулы күштер тартылатынын айтты. Жалпы соңғы мәлімет бойынша Италияда COVID-19 вирусын жұқтырғандар саны 79 адамға жеткен. Соның екеуі көз жұмды, біреуі айығып шыққан. Жұқтыру деректері елдің 5 өңірінде тіркелген. Ең көп науқас саны солтүстіктегі Ломбардия әкімшілік облысына тиесілі. Ал бүкіл әлем бойынша індетті жұқтырғандардың саны 77 мыңнан асады. Қаза тапқандар саны 2500-ге жуықтайды. Соңғы күндері науқастар саны күрт артып кеткен елдердің қатарында Италиядан бөлек Иран мен Оңтүстік Корея да бар. Әлемді дүрліктірген коронавирус ошағы теңіз өнімдерін сататын базар болмай шықты. Вирус сырттан келген. Қытай ғалымдар академиясының мамандары осындай мәлімдеме жасады. Олар 4 құрлықтағы 12 елден жиналған геномдық деректерді зерттеп, тиісті қорытындыға келген. Айтуларынша, алғашқы науқас коронавирусты базардағы адамдарға жұқтырған. Ал санитарлық жағдайы нашары сауда орны індеттің тез таралуына қолайлы орта болса керек. Ғалымдар сондай-ақ аурудың адамнан адамға жұғуы осы күнге дейін хабарланғандай, желтоқсанның аяғында емес ертерек, яғни қарашада басталған болуы мүмкін деп отыр. Жалпы бұған дейін COVID-19 вирусының ошағы Қытайдың Ухань қаласындағы теңіз өнімдерін сататын базар саналып келген. Ухань қаласынан эвакуацияланған украиналықтар мен шетелдіктер орналасқан Новые Санжары елді мекеніндегі жағдай тұрақталды. Бастапқыда қарсылық танытқан ашулы топтың Қытайдан қайтқандарға деген көзқарастары біраз өзгерген. Уханьнан оралғандар қазір медициналық тексерістен өтіп жатыр. Обсервацияға орналасқан Украина мен шетелдің азаматтарын кезекті рет медициналық бақылаудан өткізу үшін Новые Санжары елді мекеніне бір топ эпидемиологтар келді. Олар адамдардан қан алып, кезекті рет зерттеу жұмыстарын өткізеді. Ол заманауи және өте дәл тестілеу жүйелерінің көмегімен жүргізіліп, Киевтегі зертханаға жеткізілмек. Оқиға орнында дәрігерлер мен эпидемиологтардан жасақталған жаңа жедел штаб құрылды. Результаты ранешнего медичного медициналық тексерістің алдын ала қорытындысы жақсы. Обсервацияға жеткізілген адамдардың ешқайсысынан аурудың белгілері байқалмайды. Олар тексерістен күніне 2 рет өтеді. Украинада ауруды анықтайтын тест жүйе пайда болды. Сол арқылы жиналған материал Киевтегі зертханаға жеткізіліп, оның қорытындысы 3 күнде белгілі болмақ. Новые Санжарыдағы қарсылық акциясы толығымен аяқталды деп мәлімдеді Ішкі істер министрлігі. Шипажай маңында 400-ге жуық құқық қорғаушы қызметін атқаруда. Бұзақылық жасаған үшін 24 адам ұсталды. Олар енді жазаға тартылатын болады. Қарсылық акциясы кезінде ұсталған 24 адамға әкімшілік протокол толтырылды. Бұлардың бірі әкімшілік, енді бір қатары полиция мен автобусқа тас лақтырып, ол туралы қақтығысты тудырған үшін қылмыстық жауапкершілікке тартылмақ. Бұл адамдар заңның 5 тармағы бойынша транспорттық жолды жапқан үшін, заңсыз митинг ұйымдастырған үшін, полиция қызметкерлеріне қол жұмсаған үшін, шетел азаматтарына қатысты ауыр сөз айтып, ұлтаралық қақтығысты тудырған үшін жауапкершілікке тартылмақ.
Санаторий территориясында адамдарды тексеріп өткізетін арнайы жүйе жұмыс жасай бастаған. Осы жерге келгендер ішке арнайы киіммен ғана өте алады. Тәртіп бұзғандар обсервацияға 2 апта бойы жатқызылмақ. Қытайдан қайтқандар дәрі-дәрмекпен азық-түлікке мұқтаж емес деп сендіреді шенеуніктер. Дегенмен бастапқыда қарсылық танытқан ашылу топтың Ухан қаласынан оралғандарға деген көзқарастары айтарлықтай өзгерген. Олар шипажайға жеміс-жидек пен тәтті тағам түрлерін әкеліп, жерлестер мен шетелдіктерге жылы сөздерін арнады. Аида Кадырбай, Петр Бареко, Хабар 24, Украинадан. Ақшыта рейстік автобус аударылып, 3 адам сол жерде ажал құшты. Тағы 18-і түрлі жарақат алып, ауруханаға жеткізілген. Оқыс оқиға Калифорния штатының оңтүстігінде болды. Автобус жүргізушісі белгісіз себептермен тізгінге ие бола алмай, жыраға түсіп кетіп, артынша аударылса керек. Апат салдарынан тас жолдағы қозғалыс уақытша шектелген. Канар аралдарында 3 бірдей әуежай жұмысын уақытша тоқтатты. Оған құмды дауыл себеп. Соның салдарынан жоспарланған 230-ға тарта әуе сапары кейінге шегерілген. Ауа райының қолайсыздығына байланысты көшеде өтуі тиіс карнавалдық шеруде өтпей қалды. Билік тұрғындарға мүмкіндігінше сыртқа шықпай, есік терезелерін жауып отыруға кеңес берді. Ал мамандар құмды дауыл дүйсенбіге дейін басылмайды деп топшылап отыр. Перудың оңтүстігіндегі Такна қаласында нөсер соңы су тасқынына ұласты. Салдарынан 4 адам ажал құшқан. 250 үйге нұқсан келтірілді. Біраз жолдарды су басты. Жалпы елде жауын-шашын маусымы басталған. Ол әдетте сәуірге дейін жалғасады. Апат айтып келмейді әрине. Дәл осылай боларын кім білген? Шаш етектен шығынға баттық. Су шайба кеткен көліктер дүкендерге барып соғылған. Көрші Боливияда да ұқсас жағдай. Мұнда нөсер кесірінен жолдарды су басып, 700-ге жуық отбасы оқшауланып қалған. Елдің солтүстігінде бірнеше өзен арнасынан тасыған. Осы ретте өңірде төтенше жағдай тәртібі жарияланды. Ақш билігі 24-ші ақпаннан бастап елде тұрақты тұруға рұқсат ететін грин карталарды беру ережелерін қатаңдатпақ. Бұл ең алдымен мемлекеттік жәрдемақыға дәмелі шетелдіктерге қатысты. Енді сауалды қарастыру кезінде олардың қаржылық тәуелсіздігіне ерекше мән беріледі. Табысынан бөлек шетелдіктің денсаулық жағдайы мен білімі де ескеріледі. Сөйтіп, билік әлеуметтік қамтамасыз ету жүйесіне түсірілетін жүктемені азайтпақ. Негізі жаңа ережелер өткен жылы күшіне енуі тиіс еді. Алайда федералдық сот былтыр күзде оларға тыйым салған. Соңғы 10 жылда Ауғанстанда шиеленіс кесірінен 100 мыңнан аса адам көз жұмған, не жарақат алған. Бұл туралы Біріккен Ұлттар Ұйымы хабарлайды. Былтыр елде 3403 тұрғын мерт болып, 7 мыңдай жараланған. Десе де бұл сандар 2018 жылғы көрсеткішпен салыстырғанда 5%-ке аз болып отыр. Айта кеткен жөн, Ауғанстанда зорлық-зомбылықты азайту тәртібі күшіне енді. Оған жергілікті билік халықаралық коалиция мен Талибан қозғалысының өкілдері қол жеткізген. Тетті тәртіп бір аптаға жалғаспақ. Осыдан кейін 29 ақпанда ақш тарабы тәліптермен жанжалды бейбіт реттеу туралы келісімге қол қоюды жоспарлап отыр. Жанжалдасушы тараптар бейбіт тұрғындардың атыс шабыстан көз жұмуын болдырмау үшін қажетті шараларды қабылдау керек. Біріккен ұлттары билік пен Талибан арасындағы 7 күндік келісімді қолдап отыр. Ауғанстанда ақырында оқ ату тоқтатылып, адам шығыны болмаса екен. Бәріміздің арманымыз осы. Ел жаңалықтарымен жалғастырамыз. Қарағанды облысының Абай қаласындағы музейде көне кітап сақтаулы. Ұлы ойшылдың араб тіліндегі шығармалар жинағы 1930 жылы Қызылордада жарық көріпті. Бұл Хәкім атындағы мұражайдағы 5000-нан астам жәдігердің арасындағы ең құндысы. Бұған қоса мұнда Абай Құнанбаевтың 175 жылдық мерейтойы қарсаңында арнайы бұрыш ашылып, онда Абай жолы эпопеясының 18 тілдегі нұсқасы қойылды. Айта кету керек, араб тіліндегі көне кітапты 1990 жылы Қарағанды қаласының тұрғыны Шәрбат Кемелбаева келіп тапсырған. Өзінің айтуынша, 1955 жылға дейін бұл шығармалар жинағы әкесі Төлеу Ақсақалдың қолында болды. Книга передана была ей. Шәрбат Кемелбаеваға көне жәдігер әкесінен қалған, ал ол кісі бұрынғы Семей облысындағы Абай ауданының атақты ақыны Төлеу Көбдіков. Ақсақал асыл қазынаны 1955 жылы қызына аманаттапты, кейін музейге өтеді. Қазір біз кітапты жыртып алмас үшін күн сәулесі түспейтін арнайы бөлмеде сақтаймыз.
Биылғы оқу жылында Алматы облысының Іле ауданындағы нөмірі 7-ші орта мектепте төтенше жағдайлар департаментінің кадеттер сыныбы ашылған болатын. Оқушылар министерлік бекіткен пәндермен қатар азаматтық қорғаныс саласына қатысты сабақтарды да игеріп жүр. Жарты жылдың ішінде жаңа жүйе өз нәтижесін береді дейді мамандар. Шәкірттер тәртіпке төселіп, шыңдалып келеді. Бұл оқушылардың қатарластарына қарағанда киім үлгісі ғана емес, оқу жүйесі де өзгеше. 5-ші сыныптың балаларына аптасына бір рет төтенше жағдайлар департаментінің мамандары сабақ береді. Сын сағатта тосылып қалмау үшін сақтық шаралары үйретіліп, алғашқы медициналық көмек іс жүзінде көрсетіледі. Енгізілген жаңа жүйе жасөспірімдерге оң ықпал еткен. Осы кадет сыныпқа түскелі бері, ең біріншіден дисциплинаға үйрендім, және де саптық дайындық, яғни шагат ету деген бір бөлек, оны да үйрендім. Және қоян қолтық шайқас үйірмесіне де қатысып, одан жарысқа бардым. Және де осы автоматты шашып жинадық, тир аттық. Осы кадетке түскелі бері менің өмірім бұрынғыдан өзгерді. Жас өрт сөндіруші смарт сарбаз сыныбындағылар түске дейін жалпыға ортақ пәндерді оқиды. Ал одан кейін арнайы сабақтарға ден қойып, әскери оқу жаттығуға кіріседі. Әскери сабағының тақырыбына бұлар саптық дайындық, азаматтық қорғаныс дейік, атыс дайындығы, тактикалық дайындық, және де Қазақстан Республикасының қарулы күштерінің жарғыларының тақырыптарымен, сол тақырыптармен өтеді. Республика бойынша ең алғашқы кадет сыныбы 2017 жылы Алматы облысында ашылған еді. Іле ауданынан басталған үрдіс жалғасын тауып, Қапшағай, Талдықорғандағы білім ордаларына да жаңа жүйе енгізілді. Бүгінде өңірдегі 400-ден аса бала әскери тәртіппен тәрбиеленіп жатыр. Шыңғыс Қалиден, Олжас Байбосынов, Хабар 24, Алматы облысынан. Жыл сайын Алматыда 20 мыңға жуық қаңғыбас ит ауланады екен. Егер 3 күн ішінде иесі табылмаса, оларға арнайы екпе салынады. Әлгі ақпаратты естіп, хайуанға жаны ашыған Сергей Снегирев иесіз саққұлақтарды қамқорлығына алыпты. Және ит асырап алғысы келетіндерге де таратып береді. Қаңғыбас иттерге арналған изоляторды көрген Сергей Снегирев адамның досы саналатын төрт аяқтылар үшін арнайы баспана жасауды қолға алыпты. Алайда барлық иттерді қамқорлыққа алу мүмкін емес дейді ол. Себебі орны жоқ. Сондықтан ол қарым-қатынасқа икемі бар, мейірімді иттерді таңдап алады. Содан соң оларды мал дәрігеріне көрсетіп, тексеруден өткізеді. За полтора года, я так думаю, что более ста животных. Бір жарым жыл ішінде 100-ден аса жануар біз арқылы өзінің жаңа иесін тауып өмір сүріп жатыр. Біз олармен үнемі байланыстамыз. Бейне жазбалар фотосуреттерін жіберіп тұрады. Бәрі риза. Сәтсіз ортаға тап болған ит жоқ. Сондай-ақ бізге итті қайтарған жағдай болған емес. Иттерді жаңа қожайындар өздері таңдамайды. Олардың үй жануарын асырап, бағатын әлеуетін анықтау Сергейдің міндеті. Қазір оның қамқорлығында 110 ит бар. Волонтер оларды өз қаражатына бағып отыр. Айтуынша, жануарлар үшін айына 800 мың теңге жұмсайды екен. Айтпақшы, иттер тек бағамын дегендерге таратылмайды. Үйретілетіндерін Сергей кинологиялық мектепке тапсырады. Здесь у нас происходит отбор, базовая дрессировка и... Бұл жерде үйретудің базалық жаттығулары жүргізіледі. Адал, адаммен қарым-қатынас жасауға бейімді иттер таңдалып, арнайы кинологиялық мектепке жіберіледі. Арада 2-3 ай өткенде үйретілген иттер ерекше балалармен байланыс жасауға дайын болады. Бұл Қазақстанда әлі дами қоймаған емдік шараның бір түрі. Жануармен бірге жаттығу балалардың қоршаған ортамен байланыс жасау қабілетін дамытады. Ерекше қажеттілігі бар балалар тәрбиеленетін орталықтың жетекшісі бұл емнің нәтижелері жаман емес дейді. Пет-терапия деп аталатын әдіс балалардың қорқынышын азайтып, жаңа достар табуына септеседі. Тем более интересен этот тип работы с животными сатлоба социализации. Бұл иттердің тарихы қызық. Сергейдің мұқият таңдауынан өтіп, ұзақ дайындалған иттер туралы біз балаларға айтып береміз. Олар кез келген уақытта өмірді өзгертіп, өзгелерге пайда келетін, қуантатын жолды таңдауға болатын түсінеді. Ерекше қажеттілік бар балалардың дәрменсіздігі ұмытылып, бәрін жасай алам деген сенім пайда болады. Волонтер иттерді үйрететін өзінің орталығын ашуды жоспарлап отыр. Сонда иттерді медициналық мекемелерге тасымай, балалар өздері орталыққа келіп, сүйікті жануарларын көріп ойнай алады дейді Сергей. Гүлжан Көленқызы, Анастасия Валикжанина, Нұрдәулет Жақсыбаев, Хабар 24, Алматы облысы. Қолда бар ақпараттар легі осымен тәмәм, амандықта қайта жүздескенше.